Украинадағы елшілік қызметкерлері эвакуацияланат. Мұны сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров мәлімдеді. Қазір бұл елде қанша қазақстандық бары анықталып жатыр. Бұған дейін елшілік отандастарымызға мүмкіндігінше Украинадан кетуге және бұл елге барудан бас тарта тұруға кеңес берген. Ал онда жүрген азаматтарды әуе шабуыл туралы хабарларға құлақ асып, тиісті орындарда жасырынуға үндеп отыр. Соңғы күндері Украинадағы негізгі және азаматтық инфрақұрылымға шабуыл күшейді. Украина тарапының мәліметінше бір тәулікте Ресей 60-тан астам ракета жіберген. Салдарынан кемінде 19 адам қаза тауып, 100-ден астамы жарақат алды. Мыңдаған елді мекен жарықсыз қалды. Қазіргі уақытта Украинаның аумағында қанша қазақстандық бар екенін біз тексеріп жатырмыз. Өздеріңіз білетіндей, бірінші эвакуациядан кейін біраз адам қайтып Украинаға кетіп қалған болатын. Енді сол ақпаратты қазір тексерудеміз, нақты санын айта алмаймыз. Шамалап та айта алмаймыз, өйткені өздеріңіз көріп жатырсыздар, мынандай жағдайда ақпаратты жинау өте қиынға соғып отыр.